Бәріне сәлем! Бұл e-history сайтының интеллектуалдық ойыны. Бүгінгі біздің қонақтарымыз әнші Адам және Исламжан Маралбаев. Здравствуйте, меня зовут Даурен Уразбеков. Я певец. В Казахстане выступаю под псевдонимом Адам. В Казахстане и в мире. Саламатсыздар ма? Мен есімім Исламжан. Жасым 24-те. Қазіргі кезде Қазақ ұлттық өнер университетінің магистратурасында оқиым. Мамандығым жалпы режиссура, телевидение режиссурасы. Және осы салада жұмыс істеймін қазір. Ну, очень давно я заканчивал школу. Я в 2004-м ушел после 10-го вообще. Если бы я учился до 11-го класса, то было бы... В 2005-м бы я закончил школу. 15 лет назад, город Караганда, школа-интернат номер 2 тогда, имени Нагмета Нурмакова. Мектеп бітіргеніме 8 жыл болды, осы жылы қателеспесем. Номері 10-шы мектеп гимназиясында оқыдым, Астана қаласында. Жалпы сабағымды 4-5-ке оқып бітірдім. Негізі көбісі 5-ке. Интересно было литература, интересная история. Там по истории у меня 4-ки даже были иногда. Вот. Литературу я сам читал просто отдельно. Классическую литературу я читал там. Сүйікті пәнім негізі алгебра. Бірақ алгебраны сүйе тұра, енді көріп отырсыздар, режиссура мамандығына кетіп қалдым, яғни одан алыс. Білмеймін, логикалық есептер, жалпы есеп шығару, соның барлығы ұнайтын. Кеттік. Бірінші тур. Блиц. 10 сұрақ, жауап нұсқалары жоқ. Әрбір дұрыс жауап үшін 1 балл. 31 мамыр. Қандай күн? Опа! 31 мая. 31 мая считается 31 мая, не знаю. Я знаю, 1 июня, это День защиты детей, 31 мая. Не помню хоть убей. 25 мая, последний звонок, 31 мая, не помню. 31 мамыр. Бірінші не балалар қорғау күні, 31 мамыр. Халықтар бірлестік күні емес па? Ондай емес пе? А, да? Ну, теперь буду знать. Ондай сұрақтар да бар ма? Я просто помню праздники, на которых я пою, поэтому. 360 әулиелі жер деп қай өлкені айтады? Это легкие вопросы, точно? 360. Это в Казахстане? Қателеспесем. Маңғыстау. Маңғыстау облысы, я жалпы. Өте көп әулиелі жерлер бар, естіген бар. Я где-то слышал. Маңғыстау облысында болған жоқпын. Бірақ өзім Жамбыл облысының тумасымын, Тараз қаласының. Бізде де өте көп әулиелі жерлер бар. Тектұрма, Айша бибі сияқты. Витебск қаласында өткен халықаралық эстрадалық ән орындаушылар Славян базары 2015 байқауында гран-при жеңіп алған қазақстандық әнші. Димаш Құдайберген. Басын айтайын дұрыстап. Әрине Димаш Құдайберген. А, ну это легко, это была загада меня. Димаш. Таныспын деп айта алмаймын. Бір университетте оқыдық, былай арасында кездесіп тұрдық. Енді дәлме-дәл мен білет деп айта алмаймын. Да, однозначно. Қазақ тілінде неше септік бар? Опа. Не, ну давайте будем честны. Не знаю, сколько падежей в казахском языке. Жеті септік, иә? Атау септігі, іле септігі, ілік септігі, атау, ілік, барыс, жатыс, көмектес, тағы екеуін ұмытып тұрмын. Қазақ тілі апай ұрсатын болды. Жамбыл облысының орталығы. Тараз, город Тараз. Тараз класс. В Таразе был, да. Пару раз. Я был один раз на узбекской свадьбе. У меня друзья там узбеки. И один раз я был просто проездом. Тараз Тар. Ну, когда я был, это было лет 12, наверное, назад. Тогда понравилось. После этого потом мы проездом были. В принципе, ну, я не понял, ночью будет. Ыбырай Алтынсарин. Қай областта дүниеге келді? Ыбырай Алтынсарин. Қателеспесем, Шығыс қаласынан облыс. Жоқ, е? Ух! Подожди, а не лучше знаете? Ыбырай Алтынсарин, Ыбырай Алтынсарин, мектеп ашқан. А, подожди, Ыбырай Алтынсарин, Алтынсарин. Не северный Казахстан? Петропавловск, кажется, нет?
что-то, короче, там вот. Или Кустанай, где-то там. Кустанай. О, точно, Кустанай. Торғайда мектеп ашқан жоқ па? Яғни ол Торғай деген қай жерде? Павлодар облысы ма? Жоқ, да? Ай, вы бүкіл мұғалімдер звондайтын болды қазір ұрсын. Біз қазақ деген мал баққан елміз, бірақ ешкімге соқтықпай жай жатқан елміз. Осы жолдарды айтқан орта жүздің бие. Қалыбек би, насколько я помню, был боевой. Орта жүз бие Қазбек пе? Айтеке би. Я не помню, какой он был. Цитатаны да білем. Орта жүздің биін де білем. Өзім орта жүздің баласымын. Төле би. Айтеке би. Қазбек би. 54 мемлекетте күреске түсіп, 48 медаль олжалаған қазақ халқының тарихындағы тұңғыш кәсіпқой балуан. Кәсіпқой балуан? Жақсылық үш кемпірік па? Арқа жұмылқан? Балуан шалақ па? Ойбай. Қажымылқан мұны айтпасып, е? Білмеймін неге екен, бірақ ақпарат аз ол кісі әлі. Өкінішке арай. Абайдың немере інісі, аудармашы, тарихшы, сазгер, философ, ақын. Класс не это сын, да его? Класс не это же. Мұхтар Әуезов. Я знаю, знаю я. Ойбай. Кесіңіздер. Шәкәрім Құдайбердіұлы. Я шатастырып алдым. Шәкәрім Құдайберді, бәсе. Я же по улице Құдайберді. Я постоянно путаю. Дукенула и Шахудайберда. Я по этой улице жил, и у меня ассоциация, у меня сразу в голове всплыла эта улица. Ембектерін қазір есіме түсіре алмаймын, бірақ қателеспесем, осындай ақпарат білем. Ол кісі өмірдің енді соңғы уақытында кішкене өзіне түңіліп кетіп, әлеуметтен бөлек алшақ шығып, жеке өмір сүрді деп қателеспесем. Я помню, я где-то читал это. Қазақ ауыз әдебиетінің кейіпкері. Ақылды айлакердің, зерделі қудың жиындық бейнесі кім? Алдар көсе. Қожа Насыр, как ол? Алдар көсе? Алдар көсе, енді кішкентай кезімізден талай мультфильмдерді көрдік Алдар көсе жайлы. Және талай кішкентай кезімізде бізге кітаптар оқыған ол кейіпкер жайлы жалпы. Екінші тур. 10 сұрақ, 4 жауап нұсқасы. Біреуі дұрыс. Әрбір дұрыс жауап үшін 2 балл. 1991 жылы 7-ші қыркүйекте таратылған ұйым. Қателеспесем, Невада сені. Комсомол, еще там еще был социалистическое. Ну, наверное, комсомол. Қазақстан социалистер одағы болсын. Так, чисто, это как дедукция. Жақсы, енді білетін болам. 16-ші ғасырда Қазақ хандығының күш қуатын құқықтық негізде нығайтқан билеуші. Тәуке хан кішкене бізге жақынырақ. 16 веке 1500 какой тоже, да? Қасым. Қасым хан. Е? Қасым хан. Наверное, Қасым хан. Жеті жарғыны бірақ ол кісі жазған жоқ. Жеті жарғыны Тәуке хан жазына бар. Қадырғали Жалайыри өз артынан қалдырған жұмысы. Қадырғали Жалайыри. Неған тік апысқа бұл вариант Б. Диуани лұғат аттыры кеймес. Вариант А, да? Жылнамалар жинағы. Тарих сабағының бір сәлған. Есімде қалған шығар. 1950-1960 жылдары Жамбыл мен Павлодарда ашылған кәсіп орын. Я знаю, пизолы точно из Павлодары, а Жамбылской области, без понятия. Қателеспесем, тері елейтін залып. Что-то я вообще не помню, что за Жамбыла, что Тараз Жамбыла какое-то очень текстильное было. Я өйткені біз өзім Тараздың тумасы болғаннан кейін білем, бізде тері елейтін зауыт бұрыннан бері бар екен. Әкем де сол жақта жұмыс істеген тері зауытында. Зауыт по производству кожи. 1867-1868 жылдардағы реформа негізінде құрамына Ақмола, Семей областары кірген генерал-губернаторлық. Оренбург. Ну и... Батыс Сібір. Ақмола Степанск, тогда этот, может быть, Западная Сибирь или Туркестан, но если не говорим, кто-то, ну, Западная Сибирь, пускай бы. Методом исключения либо. Сонда и сияқты келтіріп, Батыс Сібір деп ойлайын.
Сырым Датулы бастаған шаруалар соғысы кезінде Орынбор өлкесінің басшысы. Горшаков емес ба? Неплюев. Жақы? Эгельстром, интересная фамилия. Пускай будет Эгельстром. Ага, Эгельстром. Міндетті түрде жаттауам. О, супер. Ахмет Байтұрсын мен Мағжан Жұмабаев кім? Лидеры партии «Алаш», то точно они были. Вот, ну, лидеры партии «Алаш». Мен ойымша «Алаш» партиясының саясаткерлер, қайраткерлер. 36-м или 37-м году их там расстреляли. Біздің тәуелсіздігімізге көп еңбек сіңірген қайраткерлер. Сондықтан әрине білу керек деп ойлаймын. Шоқан екеумізде де бір тақырып – қырғыз, қазақ даласы мен Орта Азия өлкесін қызықтыратын деп жазған досы. Қателеспесем Патанин, е? Ручков интересный фильм. Бірге Мәскеуде бірге училищеде оқыған досы. 20-шы ғасырдың 50-шы жылдарында әлеуметтік жағдайға байланысты жұмысшылар наразылығы өткен қала. 50-е годы? Теміртау қаласында емес па? Там, кажется, Теміртау бұл. Өйткені, дәлме-дәл енді мен жауабын білмедім, бірақ Теміртау қаласы жалпы жұмыстың қайнап тұрған қаласы, сондықтан сол жауап деп қабылдадым. Потому я видел фильмы «Путь лидера», и там какие-то восстания в Теміртау были. Тәуекел ханның билік еткен уақыты. А я думал, это актер. Тәуекел? Мыслим, сол кезде де оған ба дейді. Начало 17 века или конец 16 века? 16-шы ғасырдың аяғы. Пускай бұл конец 16 века. Білмейм, сол вариант жүрегіме жақын болды. Ну, я так примерно предположил, что начало 13 века не может быть, потому что казаков ханских, в принципе, не было. В 15 веке были Кирей Жәнібек, соответственно, в 16 веке такие. Үшінші тур. Фото сұрақтар. Әрбір дұрыс жауап үшін 2 балл. Бұл Ресей мемлекетінің құрамында болған қай автономияның байрағы? Болған, е? Яғни қазір автономия емес. Какой-нибудь Туркестан? Туркестанская автономия? Туркестанская автономия? Бұл нақты бір мемлекеттің туы. Білмеді? Ты зашарил. Түркістан автономиясы. Бұл қандай аймақ? Бұл қателеспесем Семей ядролық полигоны. Зона 51 казахский. Ну, здесь, видимо, ямы какие-то, видимо, взрывы будут. Ну, Семипалатинский полигон. Бұл қай мемлекеттің картадағы кескіні? Бұл қай мемлекеттің кескіні? Половина еврейского континента, может быть, монголы это? Ну, Каспий бізді қосылып тұр ғой. Онда бұл СССР. Советский Союз, да. Суреттегі актер қай тарихи тұлғаның рөлін ойнады? Изображен Санжар Мади. Әміре Қашаубаев. Әміре Қашаубаев, да, точно. Я же еще с ним разговаривал по этому поводу. Санжаром как-то. Амрий Хашаубаев. Негізі кинотеатрларда прокат кезінде көре алмадым ол фильмді. Бірақ көп мәлімет естідім сол фильм жайлы. Жалпы Амрий Хашаубаев Францияда еліміздің туын биік ұстап, жақсы өнер көрсеткенін жақсы білем. Это он, кажется, где-то на каком-то конкурсе во Франции. Суретте қандай хан бейнеленген? Казахских ханов обычно изображают только на деньгах. Там. Вариант торжев, да? Ну, если уже есть фотографии. Он даже Жәңгір хан, вот. Не знаю. Сдаюсь. Біздің бүгінгі ойнымыздың жеңімпазы әнші Адам, және Исламжан Маралбаев. Біздің көшбасшылар кестесі сіздердің алдыңызда. Бірінші орында 40 балмен Дәулет Кәрібек.
Прикольно, мне понравилось участие. Интересно, интересный вопрос. Особенно, когда были первые вопросы, которые якобы должны были быть легкими. Из серии первых 10 вопросов я очень много для себя подчеркнул, поэтому... Мне понравилось, мне интересно, весело. Так можно целый день. Я, Ринь, надо. Тарих сабағынан көп нәрсе есіме түсті. Және әлде көп нәрсені еске түсіру керек екенін түсіндім. История Казахстана знать однозначно нужно, особенно сейчас нынешней молодежи. Все в открытом доступе и, может быть, немножко нашу молодежь, которая сейчас учится в школах, в университетах, вот, подсажена на ТикТок, немножко подсаживать на историю Казахстана и на литературу и так далее. Ең біріншіден, әрине, Казахстан тарихын, жалпы тарихты білу керек, өйткені айтады ғой, өз тарихын білмеген халық өзінде білмейді, яғни өзінде сыйламайды деген сияқты. Желаю больше знать, больше читать книг на казахском языке, на русском языке. Вот. Знать историю, самое главное, если вдруг, не дай бог, попадете на такое шоу, чтобы вас не подловили. Вот. А так, всем спасибо большое, был очень рад здесь присутствовать, пока. Құрметті достар, e-history порталына міндетті түрде қосылып тіркеліңіздер. Сізбен бірге болған e-history сайтының интеллектуалдық ойыны.